Бауыр деген, әрине, бауыр етің. Жақын болар сол үшін бәріне тым. Айсыз түнде тұратын жол көрсетіп, жүректегі өшпейтін жарық отың. Бауыр десе, қандай жан елеңдемес, оныменен тұғырың төмен демес. Сол бауырың басыңа іс түскенде, ақыл айтып, өзіңе берер кеңес. Ойды сезіп тұрады ойыңдағы, керек соны әрбір жан мойындауы. Жаның бірге болған соң бауырменен, қаның бірге тулайды бойыңдағы. Бауырменен өтеді балдай уақыт, оған жетпес еш байлық таудай жақұт. Бір бауырың болса да қорғанышың, қорғанышың болғаны қандай бақыт.